Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Қазақтың рухани Гиппократы болған Хакім Абайдың биылғы 175 жылдығында оның артына қалдырған, жырағатына қалдырған 45 қақылиясын талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Біз енді соның көк мойнақтатып ең соңғы кезеңінде де келіп жатқан жайымыз бар. Бүгінгі талданатын сөз 44-ші және 45-ші қара сөз. Екеуімен тәмәмделеді Абайдың 45 қара сөзі. Ал бүгінгі осы ойын өзінің жеке бүгінгі заманамен шендестіріп, демдеп, жеке пікірін білдіріп, менімен талдасуға келіп отырған жас абайтанушы, Евразия ұлттық университетінің докторанты Ақниет Озатұлы. Енді Ақниет, өзің білесің, осы жерге қателеспесем екінші рет келіп отырсың. Біз Абайды кәдімгі бүгінгі жас Абай қылуға, заманауи Абай қылуға, модернизм дейміз ғой, кәдімгі өзіңнің ойыңмен ашық талдап, еркін пікір білдіруге ниеттіміз. Енді әуелі дәстүр бойынша Абайдың кішкентай бір цитатасын оқимыз, сөзін оқимыз, сосын ары қарай өз ойымызбен ұштастыра береміз. 44-ші сөз Абай айтады: «Адам баласының ең жаманы талапсыз. Талап қылушылар неше түрлі болады, һәм талаптың өзі де түрлі-түрлі. Һәм сол талаптың қайсысының соңына түссе де, бірінен бірі өнерлі тұрлаулырлық келеді. Уа ләкин адам баласы я талапты, я талапсыз болсын, әйтеуір бәрекелдіне керек қылмайтындығы болмайды. Әрнешік орынсыз ба, орынды ма, бәрекелдіне, бәрекелді деу үшін көңілі іздеп тұрады. Адам баласы өзі қай жолда, қай маңда жүрсе де, сол майдандағы кісімен сырлас болады. Оның үшін өзге жолдағылардан бәрекелдіні оңды күтпейді. Маған бәрекелді десе, осы өзіммен серікте сырлас, осылар бәрекелді дер» дейді, дейді. Енді білесіз, Абай жалпы әлеуметтанушы екендігі айдан анық, қазақтың менталды жанын, сол кезде жағдаяттардың барлығын үлкен социолог қой енді. Адам жанын әбден зерттеген, індеткен адам екендігі олай енді айшықты мәселе. Сондықтан не десеңіз де, адамның психологиясы ол 19-шы ғасыр болсын, мейлі 24-шы ғасыр болсын, әйтеуір бір нәпсісіндегі қалым екен, кез келген адам ол мақтанды, бәрекелдіні ол іздеп тұратын айдан анық. Менің білуімде талап мәселесі Абайдың. Талапты жекелей тоқталып, әрбір тармақтарына 32-ші қара сөзде осы талап мәселесі де айтылып тұр жаңағы адамның. Қайтадан айтып өтеді, бұл жер дегенде бәрекелді. Енді тағы да қазақтың бір аталы сөзінде құлды бәрекелді өлтіреді дейді. Неге біз осы ғасыр өткен сайын бұл адамның өзінің психологиясын, бір жағдаяттарын танымау ма? Мысалы, Харари деген адам айтады ғой. Жалпы мына адамның деген эмоционалды сезімдерінде болуы, немесе бір жыныстық қатынастардағы тестостерон дейміз ғой, элементтерін игере алмауы, осы секілді бір дүниелердің барлығы анау арғы кезеңдегі, ілкі кезеңдегі әлі жабайлығының бір элементтердің әлі жүргендігі. Егер 21-ші ғасырдағы саналы адам болса, және кезген біз енді бір өзімізден төмен бір адамды ұрғымызге, басынғымызге бәртүрлі жағдайды істеп тұрғанымыздың өзі эволюциялық тұрғыдан адамның әлі эмоционал түрде өзін өзі игере алмағандығын дейді. Мүмкін осы біздің жаңа бәрекелдіні іздеуіміз, мақтан іздеуіміздің бәрі біз жетілмеген немесе суперегоның бір дәрежесіне жетпегендіктен болып жатқан жағдаяттар шығар. Осы неге біз сондаймыз? Неге біз бәрекелді іздеп тұрамыз? Әуелі сөзді осыдан бастасақ, ағай. Иә, армысыздар. Құрметті класс жайлы, шығарғандарыңызға рахмет. Жалпы назар аударатын болсақ, бұл 44-ші қара сөз. Әуелі адамның ең баласы талап, ең жаманы талапсыз деп басталатынын көріп отырмыз. Жалпы талап деген сөздің өзіне үңілетін болсақ, араб тілінде таляп, ізденуші деген мағынаға келеді. Енді Абай осы қара сөзіне қарап отырсақ, жалпы талаптың түрлеріне тоқталады. Және осылардағы үлкен бір мәселе, және өзіңіз айттыңыз, талапты болсын, талапсыз болсын, әйтеуір бәрекелдіні кері кетпей тұрмайды дейді. Жалпы бұл психологиялық мәселе, оның ішінде әлеуметтік психологияға тікелей қатысты деп ойлаймыз. Яғни бәрекелдінің бұның екі түрлі, кез келген нәрсенің екі түрлі жағы бар, пайдалы да жағы бар. Өйткені Абай өзі айтып тұр, адам бәрекелдіні қажет етіп тұрады, мақтанды. Және ол бәрекелді өзімен істес, өзімен ақырдас адамдардан алғанын қалып көреді дейді. Яғни бұл қазір кезде де мынау мотивация деген сөз бар батыста. Бұл дегеніміз мынау адамның өсуі үшін жақсы әсерлер де бар екен айтуымыз керек бәрекелдінің.
Бирок бунун келеси де бир жагы бар. Бул Абайдын жаңгы мактан туралы кара сөзүндө болгон кеңирек токтолады. Жаңгы мактан өзүн өзүн өзү мактау. Мактанга жетүү үчүн кызмет этүүгө келип тиретин сыякты. Энди шындап келгенде өзүңүз жаңгы дүрс айтып отурсуз. Калай болгондо адам бул жердеги барекелдин адам өзүнүн сериктес, әріптес енді бүгінгі бізбен айтқанда өзін білетін адамдардан естігісі келеді дейді Абайдың. Соны сол сөзді ишара қылады. Содан біз қарау білуімізше бұл барекелдің өзі өзін өзі бағалау та секілді адамның. Яғни адамның өзін өзі нарқына жету, өзінің өзі жаңағы пайымына, парасатына жету дегенде ұғым жатқан секілді. Сонда мынау бәрімізге ұстаз болған қазақ руханиятында бір ерекше İmplüs ben, ерекше біздің санамызға қопарылыс жасаған адамның бір Таласбек Әсен болып қой, сол кісінің жаңа Талтүс романында бір кейіпкерінің адамның шын бағасын біліп айтқан сөздің сөз ешқандай ол мадақ емес дейді. Яғни адамның нарқын танып айтқан сөз. Сондықтан да бәрекелдінің өзі, мысалы бір біз кез келген бір адам бір істі тындырғанда немесе бір жақсы шаруа бітірген кезде ой бәрекелді деп жатамыз. Сонда бұл жердегі бәрекелдінің өзі адамның нақты бағасын объективті тұрғыда беру деген. Иә? Солай ғой. Солай деп те шығаруымызға болады ғой. Енді айтар ойыңыз бар ма? Әлде ары қарай мен сөзді оқи берейін ба? Жалғаса беріңіз. Іхі. Енді жаңа талапты айтқан Абай бейдей талаптың ішінде адам баласы көбінесе басына қадір іздеп сол талапта болады. Біреу мал қуып жатыр. Сараңдықпен, арамдықпен әйтеуір мал тапсам, мал тапқан ердің жазығы жоқ дейтұғын, малдың беті жарық. Малдының беті жарық дейтұғын мақалға сеніп халықтың түріне қарай ит те болса малдыны сөге алмайды деп бұл мал һәм пайда һәм қасиет болады бойыма дейді. Мұнысы рас қазақтың өз құлқына қарағанда, бірақ адамдыққа ақылға қарағанда қазақ түгіл көңіл жиретті құрылатын іс дейді. Енді өзіңіз білесіз Абай біршама мақалдарды да қазақта шенеп өткен адам еді. Өйткені мақалдың өзі белгілі ұғымдарға байланысты жаңару керек, жаңару керек деген секілді. Өйткені мақал енді кез келген сол кездегі дәуірдің бір іс-әрекеттің немесе бір адам жағдаятының бір көрсеткіші айнасы іспетті ғой. Кейде біз дәуір өткен кезде сол біз малданған, біз тұрлау қылған, біз жаңа көңіл демдеген мақалдың өзінің уақыты келді, кезең келді, өзгерту керек. Демек ол кезде ол актуалды болса болған шығар. Осы секілді де мынау адамның өзінің ішкі жағдаятындағы нәрселерді жаңа мақал арқылы енді адам өзі солай ғой. Мысалы бір сакралды нәрсе үшін өзінің киелі нәрсе арқылы өзінің киесіздігін қорғау болады. Өзінің нәпсісін қорғау болады. Енді қазақтың мақалы не десең де ол бір жәдігер сөз ғой қазақтың түсінігі үшін. Осы арқылы жаңағы өзінің иттігін дейміз бе, өзінің жетілмегендігін дейміз бе, қорғап жатқан бір жағдаятты байқап отырмыз. Солай ғой. Иә, енді бұларды қарайтын болсақ, бір қызық бұл фольклорға сәл үңілуіміз керек, бұл мақалдар үңілу үшін. Бір қызық мынау алғашқы мақал нұсқалары мынау Жүсіп баласағанның жаңа Махмұт Қашқаридің Дуаниғұлы атты үргенде болсын. Жалпы бұл мақалдардың тегі негізі бертінгі заманда шыққан мақалдар екенін айтуымыз керек. Яғни осы кездегі патша дәуіріндегі мынау трайбализмдік саясаттың ықпалынан туған мынау күншілдік, бақталасшылық, жаңа бақастықтан туған кездегі заманның туған бір көңілдің рейкпен туған мақал еді. Абай сол мақалды сынап отырғанын байқаймыз. Бірақ бір мынандай бір нәрсеге назар аудару керек. Жалпы хронология әдеби тарихына қарайтын болсақ, жалпы Абайдың қара сөздерін осы 1888 жылдан бастап жаза бастаған білеміз. Ол жаңа өмірінің соңына дейін жалғасқан. Бірақ бір қызығы Абайдың ойында эволюциясы бар. Бір қызығы біздің ойымызша мына 44-ші қара сөз Абайдың мынау өзін әсер еткен үлкен қайнарлардың бірін Ахмет Риза медресесіндегі алған білімге жақын. Неге десеңіз, бұларда сәл жаңағы қазақты сынау бар, қазақты жек көру, қазақты өте бір негативті көзқарастың ықпалы байқалады. Бірақ бір қызығы Абайдың шығармаларын қарайтын болсақ, тіпті соңғы жақтарында ондай мәселелер байқалмайды. Бұл Абайдың өскендігінің белгісі. Және бұлардағы жалпы жәдігершілік деген үлкен мектеп, жаңағы Каспринскийден басталған жаңа молда модернистік ислам деген түсінік. Қадымшыларға. Иә. Бірақ бұлардың да өзінің бір салқыны бар екенін айту керек. Ол әсіресе мынау халықтан үлкен өте қарсы болды Абай. Жақ бір қызығы өмірінің соңында бұны өзгергенін де байқаймыз. Яғни мысалы Абайдың жаңа қара сөзі болсын, өлеңі болсын, ұстарасы аузыңа түссе көрдің деп айтып отыратын Абайын соңына қарай өз ішіне үңіліп бұл тақырыптарын алыстырып кетті негізі қазақты сынаудан. Ал енді бұларды айтып отырғанымыз Абайдың үлкен бір агрессия бар тақты. Қазақты жаңағы өте бір нетіп отыр. Қарасаң айтады ғой, бұл қазақтыққа құқынға сағанда дұрыс, бірақ адамдыққа сағанда ке адам кешірмейтін нәрсе деп өте үлкен бір жиренішті нәрсе деп пікір білдіріп отыр. Біз осыларда да Абайдың мынау қара сөздері өлген кезде
хронологиялык асирде жана хронологик жазылуу убактына жана сол кездеги замана тынысына тикелей карауыбыз керек. Үйткөнү осы нерселерге баса назар аудармау кей мәтіндердің текстологиясын түсінуде жаңылыс пікірлер тудыруы мүмкін. Өте дұрыс. Бәрекелді. Негізі мына жаңағы сіз Абайдың қазақты санауына қатысты айтып жатырсыз ғой. Осы жерде бізде біздің бәріміз абайшыл болғымыз келеді әрине. Абайдың орны үлкен орын ғой. Өйткені қазақты бір түзетуші секілді, иә. Үлкен орын оған әркім ұмтылады, ішіндегі мені бар адам, өнері бар адам бар. Бірақ Абайдың санауындағы мәселе мен біздің санауымыздағы мәселе қазақты İki türlü sekildi. Mesela Abay'da canı aşıp sınavı var, canı tüsünüp sınavı var, özün ciyip sınavı var. Bizdeki keketip sınavı bir türlü. Kazaklı bir keketip, üstüne külüp karap sınavı sekildi. Al Abay'daki onda yemiz, kekesin sınavı emes koy. Abay'daki canı nezgen, canın pışayman kılgan sınavı koy. Tıpkı kerek bursa, özün sonunda jengirde süyükün jaz tip sınavı. Ras koy. Bizdeki sol canı sen özpedin deyin sekildi. Bir keketip, öz bir jetilgen adamının sıkpıtında sınavı. Sonra iki sınavdың da ölçemi iki türlü sekildi, ne desek de. Boğan endi Asqar Sülemet'in aytatını var, Қазақтың dost Абайы бар, жау Абайы бар. Осы түсінікке келеді. Иә, әрине, әрине, дәл келеді. Сонда мына енді мына жерде тағы бір дүние бар, осы малға қатысты айтқым келіп отыр. Енді ол не десең де мал осыны айтып отқан Абай екінші жағында жаңағы мал тап деген ұғым Абайда бар өзің де білесің, оны енді жаздың да ғой. Сонда адамды қалай болғанда да аузын уәлі қылып тұратын, дәрежесін көтеріп тұратын, бір рухын тіктеп тұратын малдың негізсіз дей алмаймыз. Ал жерде Абай өзі малды ұғымдарды белгі сынап отырған мен малдың адам өмірін қажеті бар. Ол оның адамзаттың көркі мал деген ұғым бар, өзіңіз білесіз. Сонда енді сөзінде бай адамның мәшһүр жүз мен болмайды, бай болса қызметкерін кім болмайды? Ер жігіт жаңағы малсыз болып шешен болса, рас деп айтқан сөз үшін болмайды. Бәрібір де ол аузына жаңағы қанша басы бірқыраған ақыл данышпан болса да, кемеңгер болса да, оның мал бітпейтін болса, жаңағы бәрібір оның рас айтып отқан алтын сөзінің бәрі ол қаңылтырға пар дегенді айтып отыр. Түкке тұрғысында солай ғой. Сонда мына менің айтқым келіп отырғаны, Абайдың кезеңі жаңа сізден ұшығы шығып отыр. Не десек те, мына қазақта бәрібір де жіктелімді категория болған. Мысалы айтады жаңағы текті ұғымы, тексіз ұғымы, иә, әлеуметтік тұрғыдан әркімнің тіпті селекциялық малдың ұғымдары деңгейі айғырдан жаба салмаңыз дейді мысалы. Сол секілді жаңа қанша сұлу болса да қойның алма арсыз деген секілді. Енді осы жерде жаңа қанша шешен болса да дауға салмаған алсыз дейді. Дауға салмаған алсыз. Өйткені малсыз адам пәреге салып сатылады ғой. Осы жерде енді бұл жерде бұл ойды Шәкәрімнің үстейтіні бар. Сонда өте бір тамаша Абайдың ойын жалғастырушы Шәкәрім айтады. Мақтан үшін мал жейма, жан үшін жейді. Қазаққа көз сүзбестің қамшын жейді. Мақтан үшін емес, жан үшін жейді. Өйткені сен былай кекетіп кетпеу үшін, алдында қор болып қалмас үшін малды болуың керексің. Енді қарайтын болса, қазіргі бұл өмір сүрудің жалпы философиясы өзгерген. Бұрынғы сол кезеңдерде дейік, мынау мал бұл бұрыннан да бар. Қазіргі кезде бұл негізі батыста қазір капиталистік жүйе келді ғой. Жалпы батыста капитализмнің түбінде мынау үлкен өздерінің философтары жатыр ғой. Сол үлкен философтардың бірі Фридрих Ницшенің айтатыны бар. Өзінің билікке құмарлық деген атақты еңбегінде жалпы діншілдік, мынау кедейлікті уағыздау немесе тек қана хикметке сүйену деген ол әлсіздердің ісі дейді. Адам ертең сені езіп кетпес үшін, біреудің алдында қор болып қалмас үшін қолыңда билік болу керек және мал болу керек дейді. Әрине. Осы философия қазірде келді, бірақ қазірдің өзінде мысалы біреудің алдында қор болып қалмас үшін малың болу керек деп тұр. Қанша жаңа иманды қосаң да, ізгілікті қосаң да, малсыз малға ұмтылу керек, онсыз болмайды деген екі келіп тұр. Бірақ бұл мәселе жүрекке бірінші приоритет болмау керек дегенге келетін сияқты сәл. Иә. Бірақ малды болу керек деп тұр. Енді ары қарай жалғастырайық. Жеркен тұғырын істедік. Осыған орай біреу ер атамын, біреу қажеке атанамын, біреу молдеке атанамын, біреулер білгіш, қу, сұм атанамын деп сол қарекетте жүр. Әрқайсысы қазаққа яки бірі бар, бірі жоқ болса бағанағы екі бұлдамақ болып та басына осының бір сыпыра елеу азық болар деп талаппенен қылып жүр. Мұнысы қазақтың тамырын ұстап қарайды да мынаны алып келіп берсе қымбат алғанда екен. Осы күнде мына бір істің біраз пұлы бар екен деп қазақтың өз бетінен оқып іздеген талап болмаса кітап бетінен оқып іздеген талап емес. Оның үшін кітап сөзімен іздеген талап болса әуелі көкіректі тазалау керек дейді. Оның соң ғибадат қыл дейді. Қазақтың бетіне қарап содан оқыған болса ол талабыңды қыла бер, көкіректі тым тазаламен деме. Оны кім көріп жатыр? Ішінде қат бар, көп болмаса құт берекеге жағымды болмайды дейді. Енді осыған қарап қайдан оқып біліп ұмтылған талап екенін
bilersin deydi. Bu yerde endi qalay bolganda da jañegi özün aytıp oturgandai әлгі малды мал біткендегідегі бар мақсат шелегін және орыс татар тырнасаң орыс шығады деген секілді бір мақал бар ғой. Бергі жағындағы терісінің шындығын тырнасаң ар жағындағы терісінің шындығы әйтеуір сол молдек атанбақ сопек атанбақ әйтеуір ар жағында бір бұқпантай бір өзінің мені жатыр дейді. Сол жерде осы жерде бір кітап мәселесін айтып отыр. Бір кітап мәселесі. Менің ойымша осы киелі кітаптарға қатысты ма деп ойлаймын осы. Құранға байланысты. Өйткені Құран ұғымын арғы жағындағы өзі Абайдың арғы жағындағы алыптар галереясының өзі осы Құранды кітап деп жекелей тергейді. Менің ойлап отырған сол кітап сол болса керек, бірақ кітап сөзін оқып демейді. Жаңағы мына мен жерде бір нені айтады? Кісі бетінен оқып дейді, қазақтың өз бетінен оқып дейді. Өз бетінен оқып деген екеуі оғым, екеуін қарсы қылып айтып отырады. Ең әуелі дейді, осын айтып келіп, және көкіректі тазалау керек дейді. Көкірек таза болмаған соң бәрі бекер деген мақсатты айтып отыр. Ары қарай демдей өтсең өз ойыңды. Бұл мәселе және де айтып өттік қой. Бұл Ахмет Риза медресесінің ықпалында болған, сәл діни агрессияға ықпалда болған кезде жазған сөз сияқты. Өйткені бұл бойынша жалпы кітап сөзімен жүру керек және кітап сөзі абсолютті шындық деп қабылданатынын білесіздер. Бірақ кезінде мына біз Мәшһүр Жүсіптің жаңа өзінің факторға қарап отыратын болсақ, аузына құс тістеген шешен әділ билердің тіпті дәрет алуды білмеген деп айтатын мысалы. Сонда бұл кітапты жатқа білу немесе онымен жүру деген былайша айтқанда өйткені Құдайдың жолының өзі шексіз ғой. Михаил Абай өзі дейді, мыңда қанша мыңда әр адамы қанша жол, мыңдаған нихаанасы жол дейді, кең жол. Яғни бұларда Абайдың жалпы Ахмет Риза медресесінің жалпы ойының өзі мынау кітапқа қадалып қалу және кітап сөзімен жүру дегенге тіреледі. Бұл қазіргі алғашқы діни қабылдау кезіндегі мынау ыстықтық діни жаңағы бір фанатизмге салынуды элементтер болуы мүмкін бұл. Бұған да біз баса назар аударуымыз керек. Мысалы кезінде осы кітап сөз дегеннен шығады ғой, арас Абайдың кез келген қара сөзін, кез келген дүниетанымын дәл сол сәттегі абсолютті деп қарамауымыз керек. Бір нәрсені анық айтуымыз керек. Егер біз эволюция деген нәрсенің бар екендігін мойындайтын болсақ, онда дінді де мойындау қиынырақ болады. Өйткені діннің өзі консерваторлыққа, сосын сіреспекке жақын ұғым. Ол енді өзі өмірдегі ең қауіпті адам не десеңіз, эволюцияның заңымен қарасақ, ол өзгермеген адам. Ал Абайдың ойында онда эволюцияның белгілі бір категориясымен қарайтын болса, критерийлерімен онда өзгеретін айдан анық. Қалай болғанда да 44-ші сөз деді де бәрібір де бір бұл абсолютті дей алмаймыз. Абайдың үлкен таудың басына шығып бара жатқандағы адамдарының бірі деп есептейміз. Ал 38-ші қара сөз ең биігі ма деп есептеймін, толысқан түсі ма деп есептеймін. Себебі онда айтып отырғаны жаңа сіздің сөзіңізден шығады, ақиқаттың өз өмірдің өздігін ұғымды айтады Абай. Дұрыс айтасыз. Ақиқат дейді. Ақиқат өмірдің өздігін ұғымды айтады. Құмырдың өзі ақиқат дейді. Көрдіңіз бе? Осы жерде енді ақиқатты біз о дүниеден, анадан, мынадан, пайғамбардан емес, ақиқаттың өзі дәл өзі дейді. Осы ғұмырдың өзі ақиқат деген ұғымды айтады. Бұл да Құдай амандық берсе біз келесі талдайтын мәселе деп есептеймін. Сонда мына айтқым келіп отқаны, адам әлсіз болған кезде өзінің күші жетпеген жерде өз үшін бір бұлыңғыр болған дүниенің бәріне шындық жасайды. Не десек те адамзаттың алғашқы мына дінге илануы, Құдайға илану жолындағы жолдарын қарап отыратын болсақ, адам күн күркірейді. Мысалы күн күркірейді, ол белгілі физикалық заңдылықтармен болып жатқан айдан анық қой. Мысалы белгілі бір жаңбырдың сіркіреп жауы, солай ғой. Осы секілді немесе желдің соғуы, я болмаса жер сілкінісі деген осылардың барлығын адамзат қорыққан екен. Себебі неліктен қорқып отыр? Себебі осының барлығы құдайсыз деп отыр деп ұққан. Содан кейін тіпті Інжілдегі белгілі бір енді Інжіл кәдімгідей киелі кітап қой, біздің Құран секілді. Содан қарап отыратын болсаң, жаңа Құдайдың өзі пәрмен береді. Сендер егер маған құлшылық қылмасаңдар, менің жалпы ұмытып кетсеңдер, маған қияс келетін болсаңдар, онда сендерге жаңбыр жаудырмаймын, жел соқтырмаймын, үйтемін, бүйтемін, аштыққа ұрындырамын деп жаңағы былайша айтқанда халықты қорқытып отырды деші еді. Құлын қорқытып отқан сыңайдағы бір функциялар бар. Мысалы шындығына келгенде бүгінгі технология мысалы жаңа жер тең айтудың пәленше түрін тіпті адамзаттың түсіне кірмеген өзі жаңбыр жаудыратындай халге келді ғой енді ғылым. Сонда мысалы ғылымның орны жаңа Құдайдың орнындағы жаңа біз қорқып отқан дүниенің өзі ештеңені түсінбегендігімізді, ештеңені білмегендігімізді, адам өзі жаңбыр жаудырата алатындай деңгейге жетті. Өйткені ғылыми технология кәдімгі жаңағы Құдай қорқытып отқан функциялардың бәрін теріске шығара алатындай қауқарға келіп қалды. Тіпті бұл Құдайдың түсіне кірмеген ұғымдарға келдік десе болады, тырнақ ішінде Құдайдың. Міне осының өзі және сіз айтып отқандай деңгейдегі рас кітаппен жүру дегеннің өзі бұл енді алғашқы Ахмет медреседегі жаңа адамның шәкірттік бір
максимализм ұғымын бір кішкене біз Абайдың одан шығандап кеткендігін, оның шегіне шыққандығын, Абай бар екендігін айту үшін осы сөзді айтып жатырмыз ғой. Енді дейді жаңағы қалай болғанда да бұл бәрекелді ең осы тоқытер сөздің түйіні сонда бәрекелді кімге лайық? Объективті түрде ол кім бәрекелдіне? Менің түсінігімде Абайдың айтқысы келіп отырғаны сол көкірегін тазалаған адам, өз өзін тани алған адам, вот осыға бәрекелді деп айтса болады деген сыңайда. Я неде циклді. Бұл өте жалпы бәрекелді деп айту, енді ғылыми тіл ол сыншылардың сөзі. Не. Жалпы критика деген өз жалпы саланың өнердің өз үлкен бір өнер, жеке бір сала екенін ескеруіміз керек. Жалпы анжолы көп айтылды. Мынандай бір зерттеу, бұл кәдімгі өмірден алынған. Мынау Нобель, мысалы белгілі бір жазушы Нобель сыйлығын ұтып алатын болса, оның өмір жасы ұзағырақ болады екен. Яғни қанша айтқанмен де адамның ішінен әрекетін қажетпей тұрмайды. Ал кесінше ол нәрсенің айтылмауы адамды шығармашылық адамға кері әсер етуі мүмкін. Өз бағасын білмей. Жалпы қазақ айтады, уақытсыз туған ерден уақыт туған ұрға шарық дейді. Сол сияқты уақытында орны мен жақсы адамға, орынды адамға бәрекелді айтылмаса, ол да үлкен зиян. Ал біз өкінішке орай бұл бәрекелді орынмен емес, орынсыз, артық, жаңағы мақтан, дарақылыққа салып айтылып кететінде жасырын емес. Дұрыс айтасыз. Жалпы қазақтың жас өнерпаздары болсын, қазіргі үлкен өнердегі үлкен ойдың әйтеуір арман қылып өткен әйтеуір мұрат қой. Бір үлкен ой жасам деп әркім ешкім білмейді енді өзінің не істеп жүргендігін қалай болғанда да. Бірақ сонда қазақта бір дәстүрлі ұғым абсолютті деңгейде бір белгілі бір ұғымды айтайықшы, абсолютті түрде орныққан секілді. Өкінішке қарай біз қазақтың жазушылар одағы болсын, жалпы қазақ руханияты жақсысын жоғалтып алып, сондай еді, мұндай еді, керемет еді деп айтуды кәдімгі нормасына айналдырған секілді. Шындығына келгенде ол адам өлгеннен кейін ол айтылған сөз де ештеңе де керек емес қой оған. Анау бұны 40-шы Абайдың риторикалық сұрақтарын тұратын қаршында айтады ғой. Тірісінде одан сұмырай таппаған адамның өлгеннен кейін жақсы бола алатынын қалайды. Бұл үлкен бір мәселе. Мысалы оған алысқа бармай ақ Нобель дегеннен шығады. Жапонның ұлы жазушысы, жалпы Юки Мисима деген жазушы бар. Өте жалпы жазушылық жолда керемет өз ізін қалдырған ішкі қуаты өте мықты жазушы. Бірақ жалпы жапондарда Ясунари Кавабата болды. Бірақ Кавабата мен Мисиманы салыстыратын болса, Кавабата негізі сәл ұлттық жазушы. Жапондық онда колориттер өте көп Мисимадан көр. Ал бірақ бір қызы жалпы жаңағы бұл саяси де мәселе бар. Миссима мысалы ұлттық бағытта жазды, патриотизм деген әңгіме жазды, патриотизм. Америкалық экспансияға қарсы болған адам сол саяси мастан бер алмады, бірақ Кавабата алды. Содан кейін Миссима өз-өзіне қол жұмсағаннан кейін Кавабатаның түсіне кіріп қиналған деседі, яғни мен бұл кісі лайық деді, мен алып кеттім деген. Бұл енді былайша айтқанда бұл не мағынасы бар, не пайдасы бар деп айтсаңыздар да, бұл адам болғандықтан адам психологиялық фактор бар. Әлбетте. Бәрекелді дұрыс орнымен айтылу керек сондықтан. Және қазіргі біздің қоғамда, қазіргі әдебиеттік әртүрлі салада белгісіз жүрген, айтылмай ескерусіз жүрген қанша мықты адамдар, ғалымдар бар. Шындығына келгенде, мысалы былай нәрсе ғой, біз Мұқағали Мақатаевты болсын өлгеннен кейін көтеріп жаттық, рас қой енді, көз тірісіндегі көп адамдар солай ғой енді, көз тірісінде өзінің жақсылығын ала алмады енді. Біз басқа елдегі бір таланттардың тағдыр тәлейін айтпағанда, осының өзі мысалы былай деп айтайықшы, мысалы өнерпаздың ең жақсы мақсаты ол жақсы туынды тудыру. Ол енді оның маркетингімен, менеджментімен айналыспайды, шындығында солай ғой. Оның өзі жазуы белгілі бір шығарма қазір пайда болғанмен оның беті кітап болып тұрғанмен ары жағы қып қызыл қара тер ғой. Қара тер қаншама қиналыс, сондай дүние ғой. Сондықтан қара тердің азабында жүрген адамға да жаңағы анау болмадың, мынау болмадың деп белгілі маркетингтің жұмысында оған мойнына жапсырып қою әрине қиын шаруа. Өйткені өнердің өзі, соны жазудың өзі өнер. Сол өнерден дәрігейінен шықпай жүруде өнерпаз үшін үлкен ұғым. Ал енді бізде менің айтқым келіп отырған сөзім мынау. Мысалы бізде айтайық та, Тынышбек Әбдікәкімов деген бір ақын болды. Әйтеуір сол шындығында мемлекеттік сыйлыққа лайық дейді. Біздің мемлекеттік сыйлық ең жоғары сыйлық дейтін болсақ, сіздің жаңа Нобельді айтқандай. Сол менің түсінігімде ақшам қаттары деген 90 жылдардың басында шығарған еңбегі арқылы ол алып қою керек еді. Бірақ өкінішке қарай ол 30 жылдан кейін алды. Бірақ ол 30 жылда сол мемлекеттік еңбекті жасаған еді. Ал ала алмай қалғанда мен ойлаймын да, кінә Тынышбекте емес. Кінә сол өлеңді бақылай алмаған, сол өнерді көре алмаған қазақ қоғамының немесе қазақ билігін басқарып отқан белгілі шенеуніктердің бұл топастығы деп айтуға болады.
Sonun bärin karap oturu kerek koy, bilip oturu kerek koy, misal. Her adamga misal objektiv türdü karay alu degen o. Sonday bir medeniyetin kalıptasu degen. Sonda bizde belgili bir jaksı adamdar ötüp ol özü jaksı önerine karay özünün çemmen çekpen ala almay jatatın bolsa ol önerpazdan körü sol ol ömür sürgen qoğamnın bir kişkete kenaratı. Немесе оның мәдениетінің бір кінәраты деп айтуымызға әбден болады ғой. Сондықтан біз осы 44-ші қара сөздің де аяғына жеткен секілдіміз. Бәрекелді ұғымын екі түрлі ракурста қараған Абай, бірінші бәрекелді қандай деңгейде, ол шындығында да жаңа өзін асқақ қып көрсету мақсатындағы, жаңа сопек, атансам қажек, атансам әйтеуір біреуді сол өзінің үлкен дәулетімен тайсассам, содан жассам деген Oğumda görüp olsak, ikincisi kökürek közü əbden tazalanğan, jäne jetilgen adam osıga bärekelde jarasat dep eki oğumda şindestirip otqan Abaydı görüp otırmız. Osı men 44-ci qara söz tämam. Kelip pikir bildirgenge Ağnet köp-köp rahmet. Kelesi kezeskenşe aman sağ bolıñızlar.